Кеше солтүстік қазақстандық полицейлер барымташы жедел алдын алу шарасын бастады. Арнайы операцияның бірінші күнінде тәртіп сақшылары жергілікті базарлар мен дүкендерді тексеріп, нәтижесінде мал ұрлығының үш бірдей фактісін әшкерелеген. Толығырақ облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі әзірлеген бейнематериалда. Бұл кадрлар Петропавлдағы базарлардың бірінде түсірілген. Мұнда қала полицейлері әлі мүшеленмеген әрі қара етін тауып алған. Қасапшы оны базардағы саудагерлердің бірінен сатып, нәпақа таппақшы болған. Алайда оның қолында қажетті құжаттар болмай шықты. Почему у вас не имеет правительственных документов? Да не успели взять, потому что выходной день был. Вчера. Выходной день был. Ну, вы знали, что нужны справки, печать убойного цеха. Знали, правильно? Ну, бывает иногда вот так вот выходные дни не получается. Тәртіп сақшылары кідірмей әкімшілік хаттама толтырды. Қасапшы ғана емес, етті сатып алуға ниеттенген кәсіпкер де жауапқа тартылады. Ал табылған әрі қарай экспертизаға жөнелтілді. Айта кетейік, осы сынды өнім түрлері саудаланатын базарлар мен дүкендер қазір полицейлердің жіті бақылауында. Себебі бұл уақытта барымташылық фактілері белең ала бастайды. Тәртіп сақшылары саудагерлерде қажетті анықтамалардың бар жоғын тексереді. Бұл құжатта сойылған малдың сәйкестендіруші нөмірі, бас саны, ет тиелген көліктің қайда жол тартқаны көрсетілуі тиіс. Аталған тексеріс малдың ұрланған ұрланбағанын анықтауға мүмкіндік береді. Как показывает анализ, с наступлением весенней... Біз жүргізген сараптама қорытындысы бойынша өңірде мал ұрлау, яғни барымташылық фактілері көктемгі және жазғы маусымдарда белең алады. Мұндай қылмыстардың алдын алу үшін азаматтарға қора қопсылардың қоршауларын нығайтуға кеңес береміз. Сондай-ақ малды жайылымға ұжымдасып жіберіп, бақташылармен келісімшартқа отыруға шақырамыз. Жедел алдын алу шарасының бірінші күнінде полицейлер 17 әкімшілік құқық бұзушылықты анықтаған. Олардың бәрі мал мен ет өнімдерін тасымалдау ережелерін бұзуға қатысты. Сондай-ақ үш бірдей барымташылық фактісі әшкереленді. Саят Ермек облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.